Алматы облысында тағы бір қайғылы жағдай. Кеген сары жаз Нарынқол тас жолында бір-біріне қарама-қарсы келе жатқан екі көлік соқтығысып, бес адам тіл тартпастан кетті. Тағы жеті адам әртүрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілген. Арасында сегіз айлық бала да бар. Алдын ала мәлімет бойынша жол көлік оқиғасы қатты нөсер салдарынан болған. Екі жүргізуші бір-бірін көрмей қалды деген болжам бар. Қазір жол апаты бойынша құзырлы органдар тексеру жұмыстарын жүргізуде. Қазіргі кезде осы Райымбек ауданындағы болған оқиға жол апаты бойынша 345-ші бабына сәйкес 4-ші бөлігімен қылмыссыз қозғалған. Қазіргі кезде осы облыстық анықтау басқармасының өндірісінде және осы ішкі істер департаменті басшылығымен қадағалауына алынды.